Алпыстан астам маңғыстаулық жас ұлттық қор балаларға жобасынан бөлінген қаражатты пайдалана бастады. Дені оқу ақысын төлесе, қалғаны тұрғын үй жағдайларын жақсартуға қолданған. Биыл тағы қанша бала қордағы ақшаны қажетіне жаратады? Тақырыптар тесім Жансая Жанұзақтар қатады. 17 жастағы Назгүл Мұсахан Есенов университетінің бірінші курс студенті, экология мамандығы бойынша білім алып жатыр. Ол ұлттық қор балаларға бағдарламасы жөнінде жаңалықтардан естігенде ерекше қуанған, өйткені бұл ақшаға оқу ақысының бір бөлігін төлегісі келеді. Бірнеше айдан соң кәмелет жасына толатын Назгүлім бұл қаражат студенттер үшін жақсы мүмкіндік екенін айтады. Бұл ақпаратты мен жаңалықтардан естідім. Естіген бойда ЕГОВ-тан тіркелгенімді қарап, қаражат маған түскенін көрдім. Бұл қаражатты мен өзімнің оқуым ақшасын төлеймін деп отырмын. Мен бұл қаражат оқуымның ақшасын барлығын төлемесе де, кішкене бөлігін төлеп, көмектесті деп ойлаймын. Әркімнің ойы әртүрлі, сондықтан барлығы қуанды деп ойлаймын бұл жаңалықты естіген бойда. Бір екі жыл бұрын бұл жаңалық шыққанда, жалпы оқудың ақшасын кішкене болсын төлейтін едім. Өзімнен кейін 4 іні-сіңілілерім бар. Бұлар үшін үлкен мүмкіндік. Себебі ол менің жасыма келгенге дейін олар бір оқуының ақшасын төлейтін еді. Өңірде оқу ақысын төлеуге 44 өтініш түсіп 38-і орындалған, ал тұрғын үй жағдайын жақсартуға түскен өтінімнің 20-сы орындалған. Жалпы биыл облыста 12755 бала 18 жасқа толып, қордан берілетін ақшаны белгілі мақсатта пайдаланалады. Ұлттық қордың инвестициялық кірісі жылдық мәнде 1,139 миллиард ақш доллары құрайды. Бұл қордың 18 жылдағы орташа жылдық кірісі деп есептеледі. Нысаналы талаптарға қатысушылар саны Маңғыстау облысы бойынша алсақ 330.390 бала тіркелді. Олардың шотына 33.210.000-нан астам ақш доллары есепке алынды. Балалар туралы барлық мәліметтерді бірыңғай жинақтаушы зейнетақы қоры жеке тұлғалар мемлекеттік дерек қорынан алуда. Айта кетейік, елімізде ұлттық қор балаларға бағдарламасына 7 миллионға жуық бала тіркелген. Статистикаға сәйкес олардың ең көбі Түркістанда. Ол өңірде кәмелет жасына толмағандардың саны 922 мыңнан асады. Жансая Жанзақ, Надежан Спандияр, Амангелді Тұрахмет, Дидар.